Іс-сапарға немесе саяхаттауға жиналдыңыз ба? Алматыда бір тәулікке жалға берілетін пәтерлер. 24home.kz. Народное радиода Жұлдыз жорамал. Армысыз тыңдарман, назарларыңызға ертең 14 шілдеге арналған жұлдыз жорамалын ұсынамыз. Көптеген уайымдар сіздің иығыңызға түседі. Олармен күресуіңіз керек, бірақ бұл өте баяу болады. Жанжал мен есе байырсудан аулақ болыңыз. Дауласқаннан гөрі үнемдеген жақсы. Өз таланттарыңызға сеніңіз, сонда айналаңыздағылар да оларға сенеді. Жаңа қарым-қатынас көп қуаныш әкеледі және жағымды жалғасуға ие болады. Мүмкін болса, өзіңізге ұнайтын нәрселер жасаңыз, сол арқылы айтарлықтай жетістікке жетесіз. Сүйген адамыңызға ерекше ілтипатпен қамқорлық көрсетіңіз. Іскерлік кездесулер, келіссөздер, құжаттарға қол қою сәтті болу керек. Жақындарыңызбен қарым-қатынас оң эмоциялар әкеледі. Сыпайы болыңыз, ешкімге қысым жасамаңыз. Жаңа таныстар мен хоббилер үшін уақыт өте қолайлы. Көпшіліктің ортасында болуға тырысыңыз. Жеке деңгейде бәрі керемет болады. Сүйікті адамыңыз сізді барлық істеріңізде қолдайды. Табысқа жету үшін көп күш салу керек. Агрессияға жол жоқ. Бұл сіздің сұхбаттасушыңызды жеңіп, одан қалағаныңызды алудың жалғыз әдісі. Бірақ егер сіздің даусыңызда қатаңдық болса, шешілетін істерге нүкте қоя аласыз. Сізге жеткілікті энергия болады, сондықтан оны қандай пайдалы нәрселерге бағыттау керектігін алдын ала ойластырыңыз. Қазір іскерлік құжаттарға қол қоюға жақсы уақыт. Жақында өзіңізді дәлелдеуге болатын уақыт келеді. Жақындарыңызға мейірімді болыңыз, әйтпесе реніш пайда болуы мүмкін. Енді кез келген облыста ат үстінде болатын кез келді. Маңызды іскерлік келіссөздер мен кездесулерді жоспарлауға болады. Махаббат саласында да сәттілік күтіледі. Жақындарыңызбен қарым-қатынаста және іскери әңгімелерде оқыпты болыңыз. Алдымен ойланып, содан кейін ғана сөйлеп әрекет етіңіз. Жеке қатынастарда ешқандай қиындықтар болмауы керек. Ақшаңызға сақ болыңыз. Оны күмәнді оқиғаларға немесе қажетсіз нәрселерге салмауға тырысыңыз. Жақындарыңызды сынға алудан аулақ болыңыз. Олар қазір сіздің қолдауыңызға мұқтаж. Шілденің 14-іне арналған жұлдыз жорамалымыз осындай. Жұлдыздарыңыз жарық болсын. Народное радиода Жұлдыз жорамал.